Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театрында жаңа қойылым. Өнер ұжымы көрермен назарына «Бес нәрсе» атты поэтикалық қойылым ұсынды. Спектакль ұлы ойшыл ақынның 175 жылдығына арналған. Қойылымда қала әкімі Ермак Сәлімов, қалалық мәслихаттың хатшысы Бейсенбек Ақжалов тамашалады. Абай атындағы мемлекеттік қазақ музыкалық драма театры ақынның мерейтойына арналған спектакльді көпшілік назарына ұсынды. «Бес нәрсе» деп аталатын поэтикалық қойылымның авторы режиссер Айдын Салбан. Спектакльді ақын жырлаған, халықтың санасына жеткізгісі келген қасиеттер жайлы баяндалады. Абайдың қара сөздері адамгершіліктің кодексі деп айтылады. Ұлы ойшылдың айтқандары сол заманда ғана емес, қазіргі кезде де маңызды. Режиссер спектакль арқылы ақынның шығармаларында терең бойлап, ондағы айтар ойды сахналайды. Барлығымыз Абайды бір жүрегімізден түлетіп, тағы бір серпілтіп, Абай өлеңдерінің құнарына, тереңіне тағы бір барып қайтқанымыз адамзат баласына ешқандай артықтық етпейді деп білдік. Сол мақсатта бүгінгі таңда поэтикалық қойылым жасадық. Осылайша әсем әндер мен поэзияны біріктіре отырып, көркем қойылым жарыққа шықты. «Бес нәрсеге асық бол, бес нәрседен қашық бол» деп, Хакім Абай адам болу қағидасын бес ақ нәрсемен түсіндіріп өткен. Яғни осыны ұстансаң, адами тура жолдан адаспайсың. Мұны режиссер қойылым арқылы шеберлікпен көрсетуге тырысқан, дейді көрермендер. Мен көрермен ретінде өзім берер бағам жақсы, көңілімнен шығып жатыр. Абай атамыздың өлмейтін мұра екені осы күнге дейін дәлелденіп жатыр ғой. Бүгінгі күнге де тұспа-тұс келеді, өлеңдер дәл келеді. Сол кезде 19-шы ғасырда айтылып кеткен сөздер барлығы қазір қоғамға дәл келіп жатыр. Соны сахналап, арасына биін қосып, іс қимыл әрекетін қосып, сөздерін үйлестіріп, музыкалық композицияны жақсы, өте дәл, нық дәл деп түскен деп өзімді сондай баға беремін. Қойылым барысында режиссердің шешімі ерекше әсер қалдырып, тұңғиық ойға батырады. Мұнда актерлардың шебер ойнағанын атап өткен жөн. Олардың жанды даусы жүрек тебірентеді. Осы өлең арқылы Абай атамыздың өлеңдерін тереңдей, тереңмен жеткізетіндей бір ой пікір, адамға деген Абай атамыздың өлеңдерін ары қарай жеткізетін бір мақсатта бір қойылған қойылым деп санаймыз өзіміз. Халық өздері тағы енді пікірлерін, сындарын халық айтады. Абай мұрасы халық жадында мәңгілік сақталуы тиіс. Бұл тұрғыда өнер ұжымы ақынның жырларын көрерменге жеткізіп қана қоймай, ұғындырып ой салды. Рыстан Адвасова, Абылай Мақсұтбек, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.